Міне, мен бүгін өзім кіріп келген кезде бір 10-шы сынып оқығанда бір сезіндім. Бәріміз бір жасарып кеткендей. Міне, әр уақытта көңіліміз жас болсын, осындай жүзімізден күлкі айырмасын. Мына адам жақсы нәрсе ойласа, әр уақытта күліп жүрсе, адамның бұлай не дейді ғой, денсаулығы мықты және қартаймайды дейді ғой, сол сияқты қартаймайды, еш уақытта біреуге жаманшылық ойламайық, жақсылық ойлайық. Міне мен де осы сыныптастарымыз солай деп ойлаймын. Мына Сағдат апай кетіп қалды ғой, бір ана Сағдат апайды мен жаңа өз бір жаңа сыныптасымның жұбайы деп ойлаппын. Сөйтсем апайымыз екен ғой. Кейін барып аңдап қарасам Сағдат апайдың. Міне бізде осы Сағдат апайдың жолын берсін. Мен де осы апайдың жолын болған педагогпын. Ауылда да мына өзім Сарыағаш ауданынан келіп отырмын. Сол жерде 30 жылдан бері мұғалім болып істеймін. Істеп келемін әлі. Завуч болдым, сол мұғалім болып еді сол ағарту жұмысында істеймін. Жұбайым бір жұмыстармен келе алмады. Бақтияр деген жолдасым бар, Құдайға шүкір. Екі қызым, екі ұлым бар. Екі қызым қияға, ұлымияға мен бар. Бір ұлым әлі студент, енді бітіріп алды. Қыздарыңыз болса, жаушылыққа барамын. Танысып өтіңіздер, қыздарымыз жасын айтып. Ал міне осы бірінші денсаулық зор болып дейді ғой, деніміз сау болсын, аспанымыз ашық, заманымыз тыныш болсын. Осы Қазақстан елінде жасағанымызға өте қуаныштымыз. Мен өзім мына Қазақстанға елдің алдымен 87 жылы келіп алғам. Тоқырау zaman басталмай жатыр. Міне барлығын көрдік, осы қиыншылықтардың барлығы өтті. Өзіміз осы тоқырау заманда балалы болдық, ұлды қызды болдық. Міне осы арқада қалсын. Біз әйтеуір шынды алған азаматшаларымызға азаматшаларымыз. Міне барлығымыз енді осы біздің басымызды қосқан еш уақытта біз ойламағанбыз. Енді ойламаған нәрсе алда бола береді, жақсылық болсын. Осы Шымкент облысымыз баяғыда көрмегенбіз де. Міне бірнеше жылдан кейін осы Шымкентте қаласында біз бас қосып отыр екенбіз. Міне осындай ойламаған жақсылықтар бола берсін алдымызда, әр уақытта. Ұзақ өмір сүріңіздер. Енді ұл қыздарымыздың қызығын, рахатына бөленіп жүре беріңіздер. Ақ шашты әже болыңыздар, ақ сақалды ата болыңыздар. Және айтқандай немерем бар менің де. Айтпаппын ғой, немерем бол және немерем болайын деп жатырмын. Соны алда болады, Құда қаласа. Ал мына немере көрмегендер немере көрсін, келін алсын, қызын ұзатсын, жұғысты болсын. Барлықтарыңызға. Міне сіздерге де рахмет. Осылай, сіздердің осы зәулім тойханаларыңызға біз бас қосып отыр екенбіз. Осылай әр уақытта осылай жақсылықтарда бас қоса берейік біздерде, осылай жақсылықтар бола берсін. Мына жаңағы сыныбымызда өзі ұйымдастыру кезін ұйымдастырушы Зағира еді өзі. Зағирамен тоқтадым. Мына Әлихан 9-шы сыныпта оқыды, сонымен 10-шы сыныпта кетіп қалды. Онша біле алмай қалды. Бұл ұйымдастыру несі қабілеті бар екен ғой, рахмет. Және 4-ші кім ода жүрсін. Менің осы 4-еуі менің тойыма еді. Сол кезде өте қуанышты болдым. Ой, тамаша сыныпта класстастарым бар екен деп. Міне әр уақытта үсті тойларда, осыдан кейінгі тойларда бас қоса берейік, бір-бірімізді шақырайық, сіз біздесіп жүре берейік. Енді жаңағы класстарымыз айтады ғой, көбінен азы қалды деп. Сол сияқты енді бұдан кейін де жақсылықтарда бас қоса берейік, жалғаса берсін. 40-45 жылдық бас қосып, әр уақытта бақытты ғұмыр кешейік. Жақсылық ойлайық барлығымыз. Бақытты болыңыздар. Сөз өжеуедім. Мен бәріңізге бақытты келешекте әр уақытта ойлап тұрып жүріңіздер. Әр уақытта дендеріңіз сау, бақытты семья болып, өмірлі шүбірлі болып, кәрі әже ата болып жүріңіздер. Осы жиналып бәріміз бас қосып отырған мына Әлиханға, қыздарға бәріне рахмет айтамын. Бақытты болыңыздар.
Не дейін көпшілік қауым, бүгін сіздермен танысып отырмын, көбіңізбен танысқаныма өте қуаныштымын. Мынау 35 жылдықтарыңыз құтты болсын. Тек қана тойда, жастықта кездесіңіздер, дендеріңіз сау болсын, өмір жастарыңыз ұзақ болсын. Әрқайсыңыздың шаңырағыңызда тек қана той болсын. Осындай той-тойға ұласып, жалғасын таба берсін. Құрметтер, класстар, мерекеміз құтты болсын. Сонымен жақсы сөз айтып, бәрін сөздерін қосылып, бақытты бола береміз. Менің мына класстастарымыздың жұбайларына келгеніне рахмет. Қызығып отқан шығарсыңдар, сендер де осындай. Осы кездесуді өткізе беріңдер. Келгендеріңе рахмет. Біздің елімізді көбейтіп отқандарыңа рахмет. Құрметті класстастарым, жұбайлары, бүгін көптен күткен бір сағынышты күнімізден басталып қызықты кешімізді өткізіп жатырмыз. Мен рахмет айтарым, біріншіден күйеу-балдар жоқ па, шығып кетті ма? Ал мыңнан рахмет осы жігіттерге. Біздің класстастарымыздың жұбайы болып, бір жастыққа бас қосып, осынша жыл бірге жасағаннан кейін құрметтеп алып келіп, келмеген күйеу-балдарға рахмет. Өзі келе алмаса да жұмыстарыменен жұбайларына сеніп жіберіп, осы класстастардың қандай екенін, сағыныштың басын, бұның бассын деп жіберіп отқан соларға. Оларға бас иеміз, әрине. Рахмет айтамыз. Түсінгендігіне, адамгершілігіне барлығын. Біздің класстастарымызды сыйлап қадірлегеніне. Ал қалғандарына, класстастарыма өзімнің не айтамын? Мен негізі өзі сендерді нағыз шынында сағындым, жүрегім сағыныпты. Мен сол аңсадым, сол баяғы. Мынау ұйымдастырудың да себебі сол менің сағынышым шығар, сол сендерге деген сол баяғы өткен күндерге, сол өміріміздің бір ең қызықты кезеңі, бақытты кезеңі, сол балалық шақ, сол білмеймін, жас өте бере келе, сол тыныштық бермеген сияқты қайта-қайта аңсап сол кездерді. Құдайдың мұнысына шүкір әйтеуір. Неге де болса шүкіршілік ету керек дейді, қандай басын қиын іс түссе де. Біздер Құдайға шүкір, ондай қиын іс, ондай нәрсе жоқ. Тек бақытты күндер алдымызда күтіп отқан, өтіп отқанында бақытты күндер шүкіршілік етеміз. Дей тұрғаннан бір жетіспейтін нәрсе осы бір достық сезім, аралас. Мына өз бір жағынан бақытты күн десек те өмірдің өзі қатал екен ғой. Тамақты жолда сөзімді көріп отқан шығарсыз, бір баянсыз дүниеге әрі қысқа, күтпейді уақыт деген, аямай. Уақыттары дейміз ғой. Иә, сол сияқты. Қарасам зымырап өтіп кетіп барады күндер, жасымыз 50-ден асып, ерғазы айтпақшы, басымызға ақ түсіп, оны жасыра алмай, жасырылсаң жасырып, жастардың арасында кіріп кетсең болады, әлде жаспын деп жүре берсең. Бірақ оны жібермейді екен уақыттың өзі. Сондықтан амал жоқ, арқаға қайтуға тура келді. Сөйтіп бір мауқымызды басымыз келді. Енді мына қалған өмірімізді осындай қызықты қылып, сол жас күнімізді қалай өткізген болсақ, кім біледі, кімге қанша жас бұйырады. Тағдыр арамызда мұны екі досымызды алып кетті, екі бірдей. Оның біреудің жұбайында қоса алып кетті. Ол енді ащы ғой ол нәрсе. Тас түскен жеріне ауыр, бірақ сабырменен қыздар күндерге рахмет айтамын. Алла қуат берсін.
болашағының қызығын көрсін. Ал қалғандарымызға осындай тек қана той тілеймін. Өсіп жатқандарыңды, өніп жатқандарыңды мақтанышпен айтып жатсыңдар. Ары қарай да өне беріңдер, өсе беріңдер. Әрқайсың бір-бір ауыл болыңдар. Соның ішінде қарап тұрсам, бәрін құр ұлдарын десек, бәрін 19 кезіндер. Еркектердің 19, әйелдердің 19, қыздары барлар жоқ па тек істерінде. Қызды қимай жатыр ма? Соны жасырып тұрған болады, мынамада үш жерде сәл бұрмалаушылық болып жатыр. Ал енді бар болса, мынау сынамаған аттың арқасынан өтпе деп жатады ғой. Мынау сыналған, жастық бір өткен, қана Құдай жазса Құда болып жатсаң. Ол жағынан да атсалысуға болады. Жаңағыдегі той үстіне той қосылса, сол Құда жігжат болса, ары қарай. Ендігі өмір өзі әр етап-етаппен кетеді екен ғой. Бала кезінде балалық шақтың қызығы, жаңағыдегі орта кезде әйтеуір бір жұмыстың қызығына бір кіріп кетеді екенсің. Әйтеуір жұмыстың арқасынан еріп. Ал енді ары қарай уже Құда жігжаттың қызығы кеп қалған сияқты. Біразын уже бастарыңнан да кесіріп жатқан ұқсайсыңдар. Міне немере сүйіп жатыр екенсіңдер. Ары қарай немере шөбере күтіп жатсыңдар. Біз бірақ әлі перзент күтіп жатырмыз енді. Құдай енді сендерге жету үшін білмеймін әлі біздер. Құда қаласа енді аман болса қойғанда жетерміз. Аман ердің аты шығар деген әңгіме бар ма? Молодец. Сол естіге соңынан кіріп жатыр, ақырынан бәрі. Осы ертерек бастасақ болар еді өзі. Ал не деймін барлықтарыңа, рахмет. Қызықты күндерің жаңағыдай көп болсын, бақытты күндерің көп болсын. Жаңағыдай бақыттың өзі ненің жиынтығы деп Ерғазының өзі айтып кетті. Молодец, көп қызықтар. Мен қандай қызық айтарымды да білмей қалдым, шынымды айтсам. Көп нәрсе есімде бар еді, айтайын десем көп тура келмей қалатын жаңағы нелер екен. Қызықтар екен да? Айтайын ба, айтпайын ба деп және ойланып отырмын. Төбелескен емес өзі, бұлай ғой. Өзі біздер екі ауылдан да, екі рудың жаңа несімізді. Ана ауылдан келеді 6 бала 4 қыз. Олар бір ру. Мына ауылдан келеді 6 қыз 4 бала. Ал ажар түсін ола бересің. Ол Құдайдың өзі сөйтіп әкеп болады. Енді соны білмеймін, жерінде Құдай құлағын сыбырлап кетті ма, мына сөзге шығарып жатқан кезде сол төге шығарып қойғансың, сен сөз көрген кезде, білмеймін. Әлі тоқтар, сен жазып бердің ба? Жоқ, ешқандай деген жоқ, бұны тастаған. Құдай жазған жоқ, ешқандай айтқан жоқ. Кетіп тұр. Мен өзімді ала салдым. Мен отырмын, мен ішкен енім. Просто список бердім ғой. Порядок список бердім. Құдайдың өзі сөйтіп басқара дегенде, Құда қаласа ары қарай да сөйтіп басқара берсін, жақсылығы жағынсын. Барлықтарыңа тек қана жақсылық тілеймін. Өмір ғұмырларың ұзақ болсын, тойларың көп болсын. Бұдан кейін де бәріміз бір-бірімізді сағынатын болайық. Тойымыз бір болсын, қызығымыз бірге болсын. Осы естеріңде болсын. Сол бір-бірімізді сағынатын болайық. Оны күйеу болды. Сіздерге өте көп рахметімді айттым, тағзым білдірдім, рахмет сіздерге. Біздің класстастарыңызды, өздеріңіз жарларыңызды осынша құрметті, осыны сыйлағандарың үшін. Алда сендерге де сондай сый құрмет сыйласын. Сол айтар сөзім сендерге. Тілейді тілек көп қой, бірақ енді жеткізуде қиын болады негізі. Енді оның үстіне жаңа апай кетіп қалды, бір жағынан ол апай өзі негізі өзгеше апай. Өзі бізге де көп уақыт сабақ берген жоқ, ол кісі өзі практикант болып барды. Отработка
уақытты дейгені ба, ешкіні тұрса бір жерге жаңағыдай оқуға, жаңағыдай жұмысқа жіберетін. Өзі осы Қазақстанның қызметті Өзбекстанға жіберді, Ташкентте бітірген екен. Және сол кезде тұрмысқа шыққан екен, бізге барып класс жетекші болды да, азымаған біраз уақыт өзінің қандай екенін, қандай екенін бәрін көрсетті, бірақ декретке шықты да, сол біраз менің ішінде соны кетіп қалды, жаңағыдай соғай кетті, сағаш кетіп қалды өзінде. Ал бірақ сонша мұғалім біздерге бөлімден сабақ берген болса да, ешқайсысының бәріне құрмет қыламыз, бәріне сыйлаймыз ғой, бәрі өмірден озды. Бірақ осы Садақ апай сияқты жаңа тірлігімен, несімен естеліген ешкім жоқ екен. Аз уақыттың ішінде сондай өзінің ұйымдастыру қабілетін барлығын көрсетіп. Бір жағынан сабағын өтеді, бір жағынан өзі әнші еткен, барымен жаңа сөзге ертір ашсам, ол кісіге бір ән салдырамға деп жаңа деймін. Ол анау Шамшығандай аяқына сен сұлу әнім бар ғой, ол сияқты орындаған кезде білмеймін, мен сол кезде бірақ құлағыма сондай әдемі болып естіліп қалып кетті ме, қазір оны ешқайсы сөйтіп орындай алмай жүр. Енді мақтал орындап жүрмін, бірақ бұл кісінің орындауы енді сол кезде өзі басқаша еді. Дұрыс, бүгінгі жаңа айтып жатырмыз ғой, кештің өзі ұйымдастырудың өзі тек қана басымыз қосылу емес, ары қарай Құда қаласа жалғастыру. Ол үшін бір-бірімізді контакт бүгін енді ұмытпай жазып алуымыз керек. Сонда кәдімгі бір керемет естелік болсын, содан кейін барша қонақтарымызды енді сіздер шаршатып алмайық, біз отырып та шаршап қалуымыз керек. Bir жақсы өзгеше болайын деп тұр. Мәнеге 6 жұртты шақырып отырмын. Қысқа шаршамайсыздар. Соңында негізі 4 жұрт қалады. 2 жұрт, енді сіздер 6 жұрт қой, 2 жұрт кетеді, нашарлау билеген. Енді мен сіздерге қарап тұрып ойбай, нашар биледіңіздер деп айтпайын, өйткені 35 жылдан енді бастарыңыз қосып жатқанда, бұлай келсек. Қай жұрт нашар биледі, мен қасына барамда ассалаумағалейкум деп қолын алам, сол жұрт спокойно маған ренжімей отыра бересіздер. 4 жұртқа сый-сияпатымыз бар. Бірінші, екінші, үшінші орын және одан андыру сыйлығы. Ал ортамызда бірінші бейіміз Қара Жорға. Кемедегінің жаны бір дейді, бұлай келсек, біз бір пойыздамыз деп есептейік, бір вагондамыз. Қазір біздің пойыз Шымкенттен шығып, Алматыға барып, әлі Қазақстандамыз, қазақтың Қара Жорға бейінен бастаймыз. Шымкенттен шықтық, Алматыға жеттік. Жорға! Жорға! Қошеметтеріңіз, енді бұл қазақтың бейінен жағылмаймыз, ешкіммен амандаспаймыз. Енді біздің пойыз Алматыдан шықты, Өзбекстанға барды. Өзбек халқында бір көңілін көтеріп қойды. Біз Өзбекстандамыз. Кеттік кәрген. Дайыша! Келдік! Шашатпайын деп атым ғой, қысқа. Рахмет, бұл бейденде енді біз басқа
ол енді өзбек халқының биін қатырамыз ғой енді. Сондықтан енді келесі биіміз біз пойызға отыра бергенде айқайлап шулап сығандар кіріп келді ғой енді. Өзбек халқының көңілін тапқанда сыған халқының көңілін таппаймыз ба? Сыған биі кәнігі ортада. Цыганское танец. Кетті! Ассалаумағалейкум! Қалайсыздар? Жақсы. Бұл кісінің орнында қалдыңыз. Ары сүйреді, бері сүйреді, болмай кеттіңіз ғой. Айбетбек отыра қойыңыздар. Ана кісі кінәлі. Ортамызда енді 5 жыл қалды. Енді келесі бейіміз, мынау кезінде ол музыкасы қойып бейді білесіздер. Қалай шақыртып билет қой, ламбада деген. Ламбада бейімен ортамызда 5 жыл кеттік кәдіге.